Бай адам қандай болу керек? Оны Құранда керемет оқиғамен түсіндірген. Ислам дәуіріне дейін бір бай кісі болыпты. Оның үлкен бағы бар еді. Білесіздер, ол заманда бағың болса, есепсіз байлық қой. Ол кісі өте қайырымды, жомарт жан еді. Жемістері пістау дегенде бағының есіктерін ашып, айналадағы төңіректегі ауылындағы кедей кепшік кембағалдардың бәріне кіріңдер, қалағандарынша жеңдер, алыңдар, көтеріп әкетіңдер дейді екен. Өзі алмастан бұрын кедейлер жейтін жеп алатын алып болған соң барып өзіне алады екен. Неге олай жасайды? Себебі Алланың берген нығметін адамдар көріп тұрса, дәмелері оянады, қызығушылықтары оянады. Сондықтан ондай нығметтен садақа берген дұрыс екен. Қазақта Құдай тамақ деген жақсы нәрсе бар ғой, біреу үй алса, көлік алса, жұмысқа тұрса, қаржылықтан келсе, достарын, көршілерін, туыстарын шақырып, ас беріп, қонақ қылады. Осылай Құдай тамағы арқылы адам ар жағында келе жатқан бәленің, іштарлықтың, көре алмаушылықтың, көз тиюдің алдын алады екен. Енді бұл байда өте ақылды болып тұр ғой. Кедейлердің қарғысын емес, алғысын алайын деп, олардан көре алмаушылық, іштарлық, көз тию келмесін деп, алдын ала кіріңдер, ішіңдер, жеңдер, алыңдар деп есігін ашып беріп тұрды. Күндердің бір күнінде бай қайтыс болады. Мал мүлкі дүниесі балаларына қалады. Олар ақылдасып, ортақ пайдаланайық дейді ғой. Үлкен бақ та балалардың иелігінде қалады. Жемістің пісетін уақыты жақындап қалды. Оны кедейлер де күтіп жүр, балалар да күтіп жүр. Енді жемістің пісуіне бір күн қалғанда балалар ақылдасады ғой. Ақыр соңында бір шешімге келеді. Давай ертең таң азаны мен қараңғыда ешкім көрмей тұрғанда жеміс баққа барып, тығылып, ең жақсы жемістерді жинап алайық дейді ғой. Әкелерінде жоқ сараңдық балаларында пайда болады. Бұл байқұстар кедейлерден қызғанып, әкелерінің жақсылығын қайталай алмады. Таң азаны мен жеміс баққа шығып кетеді. Барып, есігінен кіріп, жақындап қараса, күл талқаны шығып кеткен ғой. Ағаштар сынған, жемістер шашылған, жарамсыз болып қалған. Бұлар таң қалады, шошып кетеді. Сөйтсе, түн ішінде баққа апат келген екен. Сонда ішіндегі бір бауырлары, айттым ғой сендерге, әкеміздің жақсылығын жалғастыра берейік деп. Араларында бір енді нормальный адам болған ғой, бірақ көптің ығынан шыға алмай, енді оның сөзін ешкім ескермеген. Бәрі сол жерде өкінді, қайғырды. Бұл байқұстарға жақсылық келе беретін еді. Просто әкелерінің садақасын тоқтатпау керек еді. Алла тағала бұлардың қолдары арқылы кедей кепшіктердің ақысын өтеп тұрған. Қалай бұлар кедейлерден қызғанып, бермеудің жолын іздеп еді, Алла бір сәтте бұларды бақтың егесі болуға лайықсыз қылып қойды. Алла енді ол кедейлердің ақысын басқа біреудің қолы арқылы беріп тұрады.